Осы отырыста баяндама жасаған ұлттық ғарыш агенттігі төрағасының орынбасары Еркін Шаймағанбеттің сөзіне қарағанда 9 шілдеден бері ресейлік мамандар апат аймағының топырағын өңдеп жатыр. Қазірге дейін 500 шаршы метрден аса аумақ өңделді. Негізінен екі елден жасақталған мамандар екі тарапқа бөлініп жұмыс істеп жатыр. Бірі апаттың неден болғанын зерттесе, екіншісі салдарын жоюға кіріскен. Ғалымдар қанша жерден зымыран тасығыш апаты залалсыз болды дегенмен, Қызылорда облысының әкімі Қырымбек Көшербаев зерттеуді тоқтатпауды талап етті. Байқоңырға байланысты арнайы жиын өткізген әкім, біз үшін халықтың денсаулығы бәрінен маңызды деді. Топыраққа сіңген гептил өздігінен ыдырап жойылу үшін 34 жыл керек екен. Ал 1957 жылдан, яғни алғаш рет адам баласы аспанға ұшқан кезден бері 2003 жылға дейін ауаға 2000 тонна гептил таралыпты. 3000 тоннадайы жерге төгілген. Бұл өз кезегінде зымыран қалдықтары құлайтын өңірдің табиғаты мен тұрғындарының денсаулығына әсер етіп отыр. Мысалы, ғылыми зерттеулерге сүйенсек, Қарағанды облысының Ұлытау ауданында халықтың орташа өмір сүру жасы 55-ке дейін төмендеп кеткен. Бала өлімі бойынша да бұл өңірдің жағдайы қиын. Егер республикада 1000 сәбидің 18-і шетінейтін болса, Ұлытауда әрбір туған 1000 баланың 40 шақтысы жөргегінде жан тапсырады екен. Мамандардың есебінше, әсіресе мал шаруашылығымен айналысатын адамдар ауруға көп шалдығады. Өзге аймақтарда өрісте мал бағып, таза ауада өмірін өткізген тұрғындар ұзақ жасаса, бұл жақта зейнет жасына жететіндер сирек. Зымыран тасығыштардың сәтсіз ұшырылымы 1993 жылдан басталады. Алғашқы апат сол жылдың 27 мамырында болыпты. Протон құлаған. Сонымен қоса есептегенде бүгінгі дейін Союз, Зенит, Протон зымыран тасығыштары 6 рет қазақ даласында жарылыпты. Соңғы апат 2007 жылдың қыркүйегінде болды. Бұл жолда Протон көкке көтеріле алмай қиыс кетті. Өртенген күйі Жезқазғаннан 40 шақырым қашықтыққа барып түсті. Әрине, мұның бәрі тізімге алынған ресми мәлімет. Ғалымдар мен мамандардың зерттеуіне ілініп, аузынан түспейтін ірі апаттар. Назардан тыс қалып қоятын, оншалықты айтыла бермейтін жайттар да болады. Мысалы, 2006 жылы Қызылорда облысы Қармақшы ауданына қарасты Тайымбет Көмекбаев ауылына Днепр зымыран тасығышы құлағанын біреу білсе, біреу білмес. Содан беріде бұл ауылдың сәні кетті. 2000-дай тұрғыны бар еді, соның жартысы басқа жаққа қоныс аударды. Ауылдағы адамдардың денсаулығы өз алдына өрістегі 4 түлік түгелдей беймәлім дертке шалдыққан. Барлығының бауыры ауырады. Шілдеде туған қозыдай құнажын бұқалардың өкпе бауыры ісіп кеуіп кетеді. Бүгін жілік майы толысып, жұнттай болып тұрған жылқы сиырының сырқаттанып, сылынып түсуі аяқ асты. Сондықтан жағдайы барлар сойыс малын жайылымға жібермей қорасына қамап ұстайды. Апта кезет тілшісі Нұрбек Бекбау сол ауылға барып келді. Біз ауылға барғанда бір топ балақай осылай десті де тымтырақай қаша жөнеді. Сөйтсек, қоласпа ойнап жүрген түрі екен. Дұрысы, ортадағы қара борбай мынау баланы мазақтап жүр екен. Бұл туылғалы жатқанда ана ауыл жанынан ракета құлапты. Бұның атын ракета қоймақшы болып жатқанда атасы анасына ұрысып, сондықтан бұның атын Рамазан қойыпты. Ал біз бұны ракета деп мазақтап жатамыз. Кішкентайлардан ата әжелеріңді шақырыңдар деп жұмсап жіберді. Көп күтпедік, келді. Дегеннен ракета дегенің деп сөз бастады. Ол кепте түскеннен бері біздің ауыл көп зардап шегіп жатыр. Одан бері мал ауруы, бірінші, екінші, мына байланыстарыңызда мына жаңа босанған балдардың нелері болып жатыр. Дұрыс жетілмеген туғандары. Енді жылдан жылға уже сондай балдар көбейіп жатыр. Кемсітіп жатыр қазақ шетінен, түгел емес. Көмекбаев секілді зымыранның зауалын татып отырған елді мекендер Қызылорда мен Жезқазғанда жетерлік. Ауылға тағы айналып соғамыз. Оған дейін Протонның пәлекеті турасында сөз қозғасақ. Байқоңыр ғарыш айлағы қолданысқа берілгелі 1000 сан зымыран көкке шапшыған болар. Міне, мынаусыда старт алдында табаны жерден ажырады. Міне. Аспанға аман есен жетіп алды. Ал төменде астан кесті. Әр ракета ұшып өткеннен кейін жер, су, ауа бұзылады. Себебін қазір айтамыз. Бәлекеттің барлығы зымыранның жағармайында болып тұр. Протон қоршаған ортаға аса қауіпті гептил отының қолданады. Гептилдің құрамында не жоқ дейсіз? Гидрозин, димилогидрозин, сол сияқты азот қышқылы, 4 окись азоты дейді. Мұнан бөлек жағармайдың қуатын еселеу үшін күміс ионы да қолданылады.
Бір жаманы протон экологияға аса қауіпті отынның 50-60%-ын ғана жағып, қалғандарын жерімізге төгеді екен. Әлгі күміс иондары да шашылады деген сөз бұл. Күміс иондары ашық ауаға түскен бетте әуедегі буды лезде қоюлатып жібереді екен. Мұның соңы... Мысалы, бұл өмірге сәйкес емес құбылыстар пайда болуы. Например, жазда қар жаудың орнына ракет ұшқан кезде қар аралас бұршақ жаңбыр жауы. Қыста сондай қар жаудың орнына жаңбыр жауы. Осындай мәселелер бар. Байқайсыз ба? Бұрынғы Ақмоланың аяздары қандай еді? Қазіргі Астананың суығы қандай? Салыстыруға келмейді. Бұл өңірдің қысы неге жылынды? Есесіне неге оңтүстік өңір қатты суынып кетті? Бұған да протон кінәлі. Бұрындары зымыран Целиноград үстімен ұшып өтетінде бұл аймақта сұмдық аяздар болатын. Астана болғалы, әкімшілік орталыққа айналғалы, зымыранның траекториясы оңтүстікке қарай ауыстырылды. Енді қыстың көкесін түстік жұрты көріп жүр. Шығынға да шаш етектен батып жүр. Санамалап шығайық. Қызылорда, оңтүстік Қазақстан, Жамбыл облыстарында көмір кеніштері жоқтың қасы. Ол жақтың тұрғындары Қаратасты, Қарағанды жақтан қымбатқа сатып алуға мәжбүр. Тоннасына 15-20 мың теңге төлейді. Яғни бір айлығын қысқы отынға жаратып қоюды. Мұны бір деңіз. Екі, протон жолын өзгерткелі қар қалың жауатын бол. Үйлерді, көшелерді қардан аршып алуға, тазалауға қандай ақшалар кеткенін санай беріңіз. Тағы да айт десеңіз, жеміс жидек қымбаттап кетті. Оған да протон кінәлі. Шығындарды ойша санамалап көрдіңіз бе? Миллиардтардың ар жақ бер жағы болып қалады. Ал Байқоңырды жалға алған үшін Ресей бізге 115 миллион доллар береді екен. Бұл шығынның орнын толтыра ала ма? Әй қайдан. Біз санамалап шыққан мәселенің барлығы аспанға аман есен көтерілген зымыранның зардаптары екен. Ал ол құлайтын болса не бұл? Құласа зымыран қандай апаттар алып келуі мүмкін? Соңғы протон шілденің 2 күні құлады. Багінде 600 тонна гептил болған екен. Шошытқаны да осы болды. Шошынып отырған жұртқа ең бірінші болып басу айтқан Талғат Мұсабаев болды. Бұл улы емес, зымыран құлап бара жатып жарылды. Сөйтіп гептил отыны түгел жанып кетті. Мұндай жағдайда азот оксиді түзеледі. Мұндай түтіннен аса үлкен қауіп жоқ. Мұны Мел Селеусізов те мақұлдады. Себебі протон жерге түскенге дейін жарылып, бар отын әуеде жанып кетіпті. Сенгендей болды. Бірақ әлгінің табаны жерден ажырағанына ар кетсе 15 секунд болды ма, болмады ма? 15 секундта 600 тоннаны қайдам 6 литрлік канзистор жанып үлгермейді емес пе? Ал енді соның жақсы 600 тоннаның 500 тоннасы жанып кетсін. Мамандар кеше қайта-қайта осыған ставка жасап айтып жатыр. Жанып кетті, Құдайға шүкір ешнәрсе болмайды дегендей. Ондай өтірік ағылуынан керегі жоқ. Ауруын жасырған өледі. Ал енді соның 100 тоннасы қалғанның өзінде де 100 миллион квадрат километр жерді алып кететін нәрсе. Ол біздің тағы да Азияны, Европаны қамтып кететін кеңістік. Жанып кеткеннің өзінде бәрі. Ағамыздың шаршы шақырым, грамм дегендерін түсінбей отырған шығарсыз. Кеңірек түсіндірейік. Мамандар барынша жасырып жапқанымен протонда кемі 100 тоннадай гептил қалуы мүмкін дегенді айтып отыр. Сол 100 тоннаны граммға шақсақ 100 миллион грамм болады екен. Неге тонна күйінде есептемей граммға салып ұсақталып отырсыз дейсіз ғой? Оның 1 граммы 1 кубический километрді уландырады. 1 грамм соның гептил. Ойлай беріңіз, 100 тонна гептил сонда 100 миллион шаршы шақырымды өлтіреді деген сөз. Бірақ Роскосмос мұны мойындамай отыр. Әуеде жанып кетті дегенге иландырғысы келеді. Гептилдің біраз бөлігі жанып кетпеді, қалып қойды дегенге екінші дәлел. Естеріңізде болса, 2007 жылы Байқоңырдан ұшып шыққан зымыран 52 секунд дегенде Жезқазғанға жақын жерге құлаған. Сол протон құлағанға дейін багінде 649 тонна гептил болыпты. Ракета жерге гүрс құлап, жарылыстан үлкен апан қалған. Міне, сол кратерден ғалымдар 218 тонна 978 килограмм гептил тауыпты. Яғни 50 секунд өртеніп ұшса да бүкіл жағар майы жанып кетті деген екен. Сонда 17 секунд ұшқан мынау протонда қанша гептил қалып қойды десеңші. Репортаждың басында Көмекбаев ауылы туралы айтып қалдық. Бұл елді мекенге зымыран 2006 жылы құлаған еді. Міне содан бермен ауылдың тарихы ракетаға дейін, ракетадан кейін деп бөлінеді. Осы жерде 40 жылдан асып кетіп тұрғанымызға. Андыстанда Рабайда бір мал ауырмаса, мал ауырмайтын тұғын. Қазір мал ауыру күндер. Менің мысалы өз басымнан бір сиырым 3 ай мына доғдырлар емдеді. Укол салат, не екенін білмейді.
3 ай ауырып кеше жақында өлді. Одан кейін кеше бір бұзауым өліп қалды. Осы күні осы майда ауру малдар бар. Ол неге ауырады? Мал демекші, Көмекбаев мал да ол, бірақ бірер жылда тірерге тұяқ қалмайтын сияқты. Төрт түлікке белгісіз бір дерт жабысқан. Әуел бұл сиырлар аузынан ауырды түгелінен. Содан кейін үш сиыр өлді. Ол бәрінде жаңағы нағылғанымыз жоқ, апат тастадық далаға. Пайдаланғанымыз да жоқ, нағылғанымыз да жоқ. Енді биыл енді үш сиыр ауырып, біреу өліп, мына екеуі қалып тұр. Оның белгісіз. Қалған бір-екі баспақтан аналарымыз бар, ол да белгісіз ауырама нағыламыз ба деп қорқып отырмыз. Бұл Жаңагүл Дәрменова, мал дәрігері. Бірақ маман болса да, Жаңагүл еш түсіне алмай қойған бір құбылыс бар. Мына майда малдарда мысалы үшін любойын сойсан, қазір бұлардың ешқайсында бауыр жоқ. Сойып қарасаң, бауырда іріп тұр екен. Ол кәдімгі гептилдің кесірі деп ойлаймыз осын енді. Әйтпесе қаяқтан келеді ол. Бұрын осыдан мысалы 5-6 жыл бұрын біздің малдарымызда бұндай ешкім ауру болған емес. Мысалы бауыр ауру деген, басқа малдың ауру деген біз мысалы көрген жоқпыз ғой. Осы 2 жылдан бері малдың неше түрлі ауруларын көріп жатырмыз. Осы гептилдің кесірі деп ойлаймыз. Малға бұндай болғаннан кейін адамға да оның зияны тиіп тұр ғой, значит. Не керек ауылға келіп қалыпсыздар деп ағайын дастархан жаймақ болды. Сіздердің құрметтеріңізге деп қой да сойылды. Сол кезде көрдік. Солған бауыр, ірген бүйректі. Нұрбек Бекбол, Жаңабай Ахметов, Автокизет.